Білікті маман, білімді ұрпақ ел үміті. Ал сол жалғастықтың болашаққа баспалдақ болуына бүгінгі буынның тәжірибесі, кәсібилігі басты мақсат болуы керек. Алматыда тек еліміздің жас ғалымдарын ғана емес, тамада мемлекеттер үздіктерін жиған ауқымда жиын жалғасуда. Екі күнге жоспарланған халықаралық конференция мегаполистегі педагогикалық оқу орнында кеше басталған. Педагогикалық жоғарғы оқу орындардың профессор-оқытушылар құрамының кәсіби біліктілігін арттыру мәселелері, жаңа кадрлер, жоғарғы оқу орны атты тақырыбында ұйымдастырылған шараға Ресей, Қазақстан, Қырғызстан, Белоруссия, Армения, Өзбекстан мемлекеттерінен жас оқытушылар мен ғалымдар келді. Ғылыми тәжірибелік конференциясында осы мамандардың шығармашылық әлеуетін арттыру, кәсіби қалыптасуына жағдайлар жасау сынды бірқатар мәселелер жан-жақты талқыланды. Сондай-ақ халықаралық жиын барысында жас ғалымдар бір-бірімен білім алмасып, біліктілігін арттырды.